Қазақстанның саяси және экономикалық жаңғыруы келешекке көзқарас. Осындай атаумен Мәскеу қаласындағы Қазақстанның Ресейдегі елшілігінде дөңгелек үстел өтті. Шара барысында белгілі ресейлік ғалымдар мен сарапшылар Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың билік тармақтары арасында өкілеттілікті қайта бөлу жайлы арнайы үндеуі мен халыққа арнаған биылғы жолдауын жан-жақты талқылады. Мамандардың айтуынша, қос бірдей маңызды құжаттың арқасында еліміз саяси және экономикалық тұрғыда жаңғырып, дамудың жаңа сатысына көтеріледі. Сондықтан қазіргі таңда мақсат айқын, бағыт-бағдар белгілі. Енді бастысы осы сауатты жоспарланған міндеттерді сапалы іске асыру қажет. В данном случае следует отметить, что өндірістік жаңғырту мәселесінің аса маңызды екенін ескеру керек. Кеңес одағы кезінде Қазақстанда өңдеуші салаға қатты мән берілмегенін білеміз. Сондықтан елдеріңіз тәуелсіздік жылдарында жаңғырудың бірнеше кезеңнен өтті. Олардың іске асуын мамандар сәтті болды деп бағалап отыр. Енді Нұрсұлтан Назарбаев үкіметтің алдына жаңа үлкен міндет қойып отыр. Соның арқасында Қазақстанда индустрияландыру жалғасып, жаңа заманауи кәсіпорындар ашылады деп ойлаймын.